Маятаста 500-ден астам отбасы тұрады. Қалаға өтеміз, мәртебеміз де, тірлігіміз де оңалады деген үміттер ақталған жоқ. Керісінше, сау басына сақина тілеп алғандай. Жұмысқа орналасу, зейнетке шығу тіпті мектепте де балалардан анықтама сұрайды. Ал оны алу бұрынғыдан да қиындап кеткен, өйткені жылжымайтын мүліктері тіркелмеген. Бізді азаматтықтан айырған сияқты. Азаматтығымыздан айырылған сияқтымыз. Себебі барлық жерде жаңа жергілікті тұрғылықты жерден анықтама бер дейді. Ал бізде ондай анықтаманы ала алмаймыз еш жерден. Ауылды қала құрамына енгізу мемлекеттің шешімімен іске асқан. Жылжымайтын мүлікті тіркету туралы заңы бойынша мұндай жағдайда құжаттарды қайта рәсімдеуге кететін қаржыға тұрғындар шығынданбауы қажет. Бұл заңның 6-шы бабының 2-ші тармағында тайға таңба басқандай жазылған. Оған қазір қаражат 20 мыңнан 50 мың көлемінде қаражат төлеп жатыр. Адамдар амалы жоғынан осыған жоғарыдағы қадағалаушы органдар бір назар аударса, осы жерден бір бұлық шығады ау деген күдігім бар. Алайда аудан әкімдігіндегілер үйіргелік жер және жылжымайтын мүлікті құжаттандыру мекемелері қазынашылық құрылым болғандықтан атқарған жұмысына ақы алады. Ол орынды деп отыр. Төлебе ауданындағы болған кадастр нөмірі ол Шымкент қаласы аумағы болғаннан кейін ол өзгереді деп тұрды. Яғни құжатта неге базада ол бірінің үстіне бір түскен цифрлар оны міндетті түрде ол кісілердің мәліметі бойынша инженер анықтаушыға үстіне барып көру керек. Сондықтан да ол кісілердің жаңа айтқан уәжі осы бекіткен бағаға сәйкес қаржыны талап етіп отыр сондықтан. Сиырғы ұйымшақтанған бұл тірлік сырқаты бар азаматтардың да жанына батып барады. Маятаста тұратын Жанатгүл Жаужұмарова қатерлі ісік пен қан қысымының жоғары болуына байланысты арнайы есепте. Ауылы қала құрамына енгенге дейін ол мемлекеттен тегін дәрі-дәрмек алып тұратын. Енді ауылдағы емхана орталыққа барыңыз деп жөнсілтейді. Ал қаладағы дәрігерлер әлі біздің есебімізде жоқсыз деп кеудеден итереді. Обработка жасайтын неше түрлі дәрілер бар. Ішетін дәрілер де бар. Оның әр қайсын енді мен бағасын айтпай қояйын. Мен ол дәрілерді қазір ішіп отырған жоқ. Неге десеңіз, маған мына дәріден басқа дәріге мен ақшам да жетпейді. Маятастың аты қала дегені болмаса, осындай қиындықтары шаш етектен. Жолдары жөндеу көрмеген, электр желілерінің тозығы жеткен. Қоғамдық көліктің кестесі жоқ. Қалаған күні жүреді. Онда да ауылға жетпей ортан жолдан қайтады. Жолаушы жұрт көбінде жолай көліктерге қол көтеріп келмеріп тұрғаны. Маятас секілді осыдан 3 жыл бұрын Шымкенттің құрамына 40 ауыл енген еді. Соның есебінен мегаполис тұрғындарының саны 200 мыңға артты. Қазір бәрінің жағдайы осындай. Биліктегілер болса, мәселелер кезең-кезеңмен шешіледі деп жылы қайырады.